Алматы облысы Талғар ауданындағы Жігер республикалық әскери патриоттық лагері жұмысын бастады. Бүгінгі буынның бойындағы патриоттық сезімді оятып, елжандылыққа тәрбиелеу біздің міндетіміз, дейді студенттер альянсының өкілдері. Дәстүрлі лагерге 14 аймақ пен Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларынан әскери патриоттық клубтар мен бірлестік мүшелері келді. 4 күндік шарада олар нысананы көздеп ату, кедергілерден өту сияқты спорттық жарыстарға қатысып, бақ сынайды. Сонымен қатар өрендер сарбаздардың тұрмыс тіршілігімен танысып, құрлық әскери институтын аралайды. Бұл жоба біткеннен кейін біз міндетті түрде кері байланыс жасайтын боламыз қатысушылармен. Яғни қандай әсер алды, біз жоба барысында басталмас бұрын қатысушылардан міндетті түрде анкета сауалнама толтыртып алдық. Яғни лагерь басталғанға дейінгі олардың ой өрістері және сезімдер қандай. Лагерь біткеннен кейін де міндетті түрде фидбэк, яғни қайта байланыс орнататын боламыз. Жаңағыдай анкета толтырақ, сонымен қатар әлеуметтік желілер арқылы олардың негізгі өзгерістері мен ойын білуге мүмкіндік аламыз.